Арма көрермен эфирде 24 кезе тарнасының кезекті жаңалықтары студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Ел үкіметі жалпы ішкі өнімнің жылдық өсімін 5.6%-дан 6.9%-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Оған қол жеткізу үшін экономиканы әр тараптандыру, оның күрделілігін арттыру, елімізде тереңдете өңделген өнім өндірісін ұйымдастыру, шикізатқа тәуелділіктен арылу бойынша белсенді жұмыс қажет. Бүгін мәжіліс депутаттарының сұрақтарына жауап берген үкімет басшысы Олжас Бектенов осылай деді. Айта кетейік, Қасым-Жомарт Тоқаев 2029 жылға қарай Қазақстан экономикасының өсімін 140 миллиард долларға дейін қамтамасыз сезуді тапсырған еді. Мәжілісте ұлттық қордан 2025-27 жылдарға арналған кепілдендірілген трансфер туралы заң жобасы қабылданып, Сенат қарауына жолданды. Құжат бюджет кодексінің ережелері негізінде әзірленді. Бұл туралы премьер-министр орынбасары ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров баяндады. Оның айтуынша, заң жобасында мұнай бағасы 2025 жылы бар еліне 42 ақш доллары және 2026-27 жылдары бар еліне 41-39 ақш доллары деңгейінде белгіленді. Осыған байланысты ұлттық қордан кепілдендірілген трансферттердің 2025-27 жылдарға арналған мөлшері жыл сайын 2 триллион теңге көлемінде болады деп айқындалды. Елге 2 миллиард 300 миллион доллар заңсыз актив қайтарылды. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы елордада өткен халықаралық конференцияда мәлімдеді. Жиынға Гонконг, Катар, Қытай, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркіменстан, Өзбекстан, Оңтүстік Кореяның жемқорлыққа қарсы ведомство өкілдері қатысты. Олар активтерді қайтару, Сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін бағалау, жемқорлықтың алдын алу және осы салаға цифрлық технологияларды енгізу бойынша тәжірибе алмасты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бұл біздің мемлекеттік саясаттағы өзекті тақырып. Мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тамырымен жойылғанға дейін жүргізілетінін атап өткен болатын. Сондықтан біз халықаралық ынтымақтастыққа ерекше мән береміз. Себебі сыбайлас жемқорлар ұрланған қаражатты шетелге жиі алып кететіні белгілі. Ал бұл заңсыз активтерді қайтару шетелдік әріптестерімізбен тиімді іске асатынын атап өткен жөн. Өңір ақпараттарына қойсақ, Түркістан облысында мал шаруашылығын дамытуға бөлінген 200 миллион теңгеден астам ақшаны жымқырған күдікті анықталды. Ол 3 жыл бойы 20 тұлғаның электронды цифрлық қолтаңбасын пайдаланып жалған мәліметтерді көрсеткен. Сөйтіп, иелігінде болмаған ірі малдарға мемлекеттен субсидия алып отырған. Облыстық прокуратура осындай схеманы анықтады. Қазір сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті 2 ай мерзімге қамауға алынды. Ұлытау облыстық табиғи ресурстар басқармасы басшылығына қатысты қылмыстық істер аяқталды. Еске салсақ, көктемдегі су тасқыны кезінде 10 жеке тұрғын үй су астында қалған еді. Ал жалпы Жезі кентіндегі 24 үйден 108 адам, оның ішінде 56 бала эвакуацияланған. Аталған шенеунік лауазымды өкілеттілігін теріс пайдаланды. Ал өзге тұлғалар Жезі өзенін тазарту жобасы шеңберінде тиісті жұмыс істемеді деген күдікке ілінген. Тергеу барысында құрылыс нормаларының орындалмағаны, сондай-ақ жобалау құжаттамасынан ауытқуларға жол берілген анықталды. Бұл жобалаушы мәлімдеген өзеннің су көлемінің өткізу қабілетін азайтты. Облыстың табиғи ресурстар басқармасының басшысы іс жүзінде жасалмаған жұмыстардың актілеріне қол қойған. Құрылыс объектісіне бармастан техникалық және авторлық қадағалаушылар да орындалған жұмыстардың актілеріне қол қойып берген. Қылмыстық істің материалдары сотқа жіберілді. Қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабы тәртібіндегі өзге де ақпарат жария етуге жатпайды. Әлемдегі ең беделді білім бәйгелерін бағындырған қазақстандық оқушыларға мемлекет тарапынан 5 миллион 500 мың теңгеге дейін сыйақы беріліп жатыр. Биыл 26 жасөспірім дәл осындай қолдауға ие болған. Сонымен қатар оларды жарысқа дайындаған педагогтар да сый сияпатсыз қалмайды. Сала басшылары осылай жастардың білім ғылымға деген қызығушылығын арттырмақ. Әмір биыл Иранда өткен халықаралық физика олимпиадасында сынға түсті. Додаға 46 мемлекеттен білімпаздар жиналған. Қазақстандық оқушы жоғары қарым қабілетін байқатып, екінші орын иеленді. Елге жүлделі оралған жасөспірімге мемлекет есебінен қаржылай қолдау көрсетіліп отыр. Осы олимпиададан кейін маған мемлекет 1000 МРП берді. Ақшаның көбісін анаға бердім. Сосын бір бөлігін болашаққа қалдырдым. Одан да жақсы оқып, физиканы алтын медальға тырысамын.
Әмірдің ұстазы Жақсылық Ақынұлының да еңбегі ескерусіз қалмады. Оған да бір реттік төлем берілген. Педагогтың өзі оқушы кезінде халықаралық олимпиадаға қатысып алтын еншілеген. Айтуынша, сол жылдар мен қазіргі кездегі қолдау шараларының айырмасы жермен көктей. Қазіргідей үлкен сыйақы және де гранттар бермейтін еді ол кезде. Яғни осы 15 жылда мемлекет тарапынан қолдау да жағдай да әлдеқайда жақсарды. Енді мына бай кісілер, меценаттар, ол кісілер де жекелей мына оқушыларымызға өз қолдауларын көрсетсе, ең болмаса бір велосипед мінгізсе, бір тай мінгізсе, ол жақсы болатын еді. Бір реттік сыйақы әлемдегі ең беделді жеті білім бәйгесінің жүлдегерлеріне ғана арналған. Сандарды сөйлетсек, оқушылар үшін 500-ден 1500-ге дейінгі айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қаражат беріледі. Ал олардың ұстаздарына базалық лауазымдық жалақының 8.5-дан 26.5-ға дейін еселенген мөлшерінде төлем тағайындалады. 2022 жылдан бастап Қазақстан Республикасы президентінің тікелей тапсырмасы бойынша халықаралық олимпиадаларда орын алған жеңімпаздар мен жүлдегерлерге бір реттік сыйақы қарастырылған. Биыл 26 жеңімпазымыз және 24 педагогымыз марапатталды. Оқушыларға 77,5 миллион теңге көлемінде сыйақы берілді. Педагогтерімізге 6,5 миллион ақшалай сыйақы берілді. Былтыр 23 оқушымыз және 20 педагогымыз марапатталған болатын. Сонымен қатар халықаралық олимпиада жүлдегерлеріне жоғары оқу орындарының гранттары қарастырылады. Биыл 6 түлек осындай қолдауға ие болған. Еркебұлан Смадияров, Ержан Рахманбердиев, 24 кезет. Астанадағы 28 мың бала 3-ші ауысымда оқып жүр. Олар жоғары емес 3 мен 4-ші сынып оқушылары. Қосымша ауысым уақытында білім алу үшін жоғары сыныптағыларды қою мүмкін емес, себебі жүктемесі ауыр. Ал 1-ші сыныптағылар мектепке енді ғана бейімделіп жатыр. Демек, оқу ордасының тапшылығы бар. Мәселе қашан шешіледі? Бұл сұраққа тілшіміз жауап іздеп көрді. Астанадағы 74-ші мектеп балаға лық толы. Мұндағы 3-ші ауысымда оқитындардың ата-аналары дабыл қағып отыр. Айтуларынша 9 жастағы балаларды бұл ауысымға қоюға болмайды. Себебі күз бен қыс мезгілінде қараңғы ерте түсіп, олардың қауіпсіздігі алаңдатады. Одан қалды оқушылардың иммунитеті де тұрақты емес. Мысалға біздің мектеп 1000-нан аса балаға арналған. Негізі 3 есе артық болып тұр балалар саны. Сол себепті біздің мектепте 3 ауысым деп аталады, бірақ не бойынша негізі 4 болып тұр. Аралық сынып бар арасында аралық ауысым. Біздің балаларымыз бастауыш сынып болса да, сағат 3:30-да басталады сабақтары. Менің қызым тіпті кешкі асын ішпейді уақытылы. Өткен сағат 7:30-да сабақ бітсе, 8:00-де әзер келеді. И біз оның тамақты уже ішіп болып, кешкі сайын шақырса, ол жалғыз іше алмайды ғой. И бәріміз қасында отырмыз керек. Сағат бір мезгіл уақытта басталады, бір мезгіл уақытта бітеді. Әрине, бұл жалғыз мен емес, барлық ата-аналардың бәрін алаңдататын нәрсе. Шағын аудандағы орыс тілді сыныптары бар 37-ші мектептің де мәселесі осы. Оқушы көп, орын аз. 3,5 мыңға арналған оқу ордасында тағы мыңға жуық бала оқып жүр. Оның 180-і 3-ші ауысымда білім алады. 5-ші, 11-ші сыныптар 2 ауысыммен оқиды, білім алады. Неге десеңіз, әрбір сыныптағы жүктемеге сағатқа байланысты. Бізде 3 ауысымда білім алу, білім беру 1-ші, 4-ші сыныптар аралығында. 1-ші, 2-ші сыныптарда сағат саны аздау ғой. Сондықтан жалпы бастауышты 3 ауысымда оқытуға мүмкіндік болып тұр қазір. Мәселені маңайдағы 4000 оқушы орнына арналған мектеп шешет дейді мамандар. Алайда ол тек келер жылдың 42-гінде пайдалануға беріледі. Жалпы бұл проблема Елордада ғана емес, өзге өңірлерде де өзекті. Жауапты ведомствоның мәліметінше, ұлттық жоба аясында келер жылдың соңына дейін 460 мың орынға шақталған 217 мектептің құрылысы жүріп жатыр. 16-сы қолданысқа берілді. Осы жайлы мектеп ұлттық жобасының басталуының басты себебі осы есептеулер аясында болып табылады. Яғни біздің есеп бойынша қазіргі кездегі қолданылып жатқан шараларды жүргізбегенде елімізде 2026 жылдың соңына дейін оқушы орнына тапшылығы 1 миллионға жетуші еді. Және осы мәселені алдын ала шешу үшін осы қазіргі айтылғандай жобалар іске асырылуда.
Барлык мектеп түрлі қордың бюджеті есебінен салынады. Оның ішінде ұлттық қорды ерекше атап өту керек. Бұл жерден мектеп құрылысына 1,5 триллион теңге бөлу көзделген. Сондай-ақ қазір білім беру инфрақұрылымын қолдау қоры да осы мәселенің шешілу жолында атсалысып жатыр. Альмира Оразбай, Марат Тиханбаев, 24 кезет. Қадірлі көрермен, біздің жаңалығымыз әрмен қарай күн тәртібі бағдарламасымен жалғасады. Сөз сізгінен әдеттегі әріптесім Еркін Байғабылына беремін. Еркін Мырза, сөз кезегі өзіңізде. Тақырып қандай бүгінгі, сол жайлы айтып отсаңыз, алсуыңыз әдем екен. Жақсы, рахмет Азамат. Бүгінгі күн тәртібі бағдарламасында 2025-2027 жылдарға арналған республикалық бюджет парламент мәжілісінде талқыланған болатын, соның талқылану барысын жан-жақты саралайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.